ең үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда мен Жамбыл Зинолла. Бүгін мейрамханаға барып, кеңсені күзетеміз. Еуропалықтар Қытайдан үйренуде. Бұл әзіл емес. Аспан асты елі кәрі құрлықты кейбір сала бойынша басып озғаны белгілі. Мысалы, Еуропаға енді келген даяшы құлтемірлер Қытайда бұрыннан бар. Қазір Нидерландтың Ренесса қаласындағы мейрамханада қызмет етіп жүр. Жауы соң Ху құлтемірге тапсырыс берген Нидерландтағы мейрамхана иесі. Туған жері Қытайға барып роботтандырылған даяшыларды көреді. Қызыққаны соншалық бірнеше данасына тапсырыс берген. Ал коронавирус пандемиясы кезінде адамнан қорқатын жағдайға жетті. Ендеше даяшы мен еден жуушыны құл темірге ауыстыратын уақыт келді. Бұл пандемия кезінде алынған роботтар деп ойламаңыз. Оларға коронавирустан бұрын тапсырыс берген едік. Бірақ қолданылмай көп тұрды. Енді олардың пайдалы боларына көзіміз жетіп отыр. Енді екі даяшы құлтемір мейрамханашымен зыр жүгіріп жүр. Нидерланд елінде маусым айына дейін қоғамдық тамақтану орындары жабық тұрды. Құлтемірлер шауы соң Худың отбасына қызмет етіп келген, енді негізгі жұмыстарына кірісті. Олар бағдарлама арқылы жүріп тұрады. Мысалы, бір деген сан басылса, құлтемір бірінші үстелдің жанына келіп тұрады. Әрине адамдардың ой-пікірі әртүрлі. Бірі адамның қызмет қылғанын қаласа, енді бірі керісінше құл темір жақсы дейді. Бірақ ол бізге кедергі емес, өйткен адамдар жұмыстарын жалғастыра береді. Оларды қумаймыз, роботтар тек көмекші ғана. Оңтүстік Корея құлтемірлері де пандемия кезінде қолғабыс жасауды. Сеул орталығындағы SK Telecom штаб пәтеріне кіреберіске автономды құлтемірді қойған. Ол келген адамның дене температурасын өлшеп, қолды өңдейтін сұйықтық ұсынады. Еденді залалсыздандыру құралымен сүртіп алады. Және келген кеткен адамның маска киіп жүруін қадағалайды. Кореядағы ірі компаниялар осындай роботтарды көптен бері қолданып келеді. Түрлі мақсатта. Және механикалық көмекшілердің саны күннен күнге артып барады. Әсіресе қазіргі уақытта коронавирус қаупін сейілту мақсатында көп компания адамдар арасындағы байланысты шектеуге тырысады. Робот оңтүстік Кореядағы ірі мобильді байланыс операторы SK Telecom мен өндірісті автоматтандыру ісімен айналысатын Amron Electronics Корея өкілдерінің бірлескен жобасы. Ол 5G байланыс арқылы серверге ақпарат жіберіп тұрады. Келген кеткен адамның температурасы 37,5 градус болса, бірден хабарлайды. Ол жасанды интеллекттің басқаруындағы құлтемір. Топтасып тұрған адамдарды көрсе, тарауларын өтінеді. Маскасыз адамға ескерту жасайды. Жоба авторларының айтуынша, олар адамның бет әлпетін көрсетпейтін бағдарлама орнатқан. Ол қауіпсіздік үшін жасалып отыр. Құлтемірдің ультра күлгін лампасы мен дезинфекциялық сұйықтықты бүркетін екі құрылғысы бар. 10 минуттың ішінде 33 шаршы метрге тең аумақты залалсыздандырып береді. Оны коронавирусты алдын алатын робот деп атайды, бірақ кәдімгі тұмау сияқты ауру кезінде де қолдануға жарап тұр. Толықтырылған шынайылық бөліп тұрады. Google өкілдері ара қашықтықты сақтауға итермелейтін AR бағдарламасында. Содар, Google өкілдерінің тәжірибелік бағдарламасы осылай аталады. Мұнда WebXR технологиясы қолданылған. Ол радиусы 2 метр болатын шеңбер арқылы әр қолданушына қоршап, олардың бір-біріне жақындап кетпеуін қадағалайды. Әзірге Android қолданушылар үшін қол жетімді. Бағдарламаны іске қосу үшін QR кодты сканерлеп, мобильді сайтқа өту керек. Кейін телефон камерасын төмен қаратып өлшеу құралын іске қосамыз. Қолданушы AR ортада жүрген уақытта бағдарлама үжді карта сызып, камера айналасындағы қозғалысты түртіп отырады. Әзірге осы бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз электронды пошта экранының төменгі жағында. Келесі көріскенше.